Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 325-ші сеп, 7-ші сынып, алгебра тамыры баспасы. Нүктелер берілген координаталар мен нүктелердің қайсысы y-дің 2x квадрат функциясының графигінде жатады. Анықтап көрейік. Сонымен y-дің 2x квадрат бізде функция. А нүктесі 1-ші, 2-де 8 координатасы. Ол үшін мен x-тің орнына апарып 2-ні қояйын. Y-ді есептеп табайын. Егер 8 шықса, А нүктесі жатады. Егер 8-ден басқа сан шықса, жатпайды. Сонымен 2-ні апарып x-тің орнына қоям. 2 көбейту 2-нің 2 дәрежесі. Бірінші дәрежеге шығару орындалады. 2-нің 2 дәрежесі 2 көбейту 2 4, оны 2-ге көтсем 8. 8 шықты, демек А нүктесі жатады. А нүктесі y-дің 2x квадрат функциясында жатады деген сөз. Келесі б, минус 3-те 18, x-тен минус 3-ті апарып қояйын функцияға. y-тен 2 көбейтілген минус 3-тің 2 дәрежесі. Дәрежеге шығаруды орындаймыз. Бірінші, минус 3-тің 2 дәрежесі 9, 9, 2, 18. Терс санды жұп дәрежеге шығарғанда 10 сан шығады. 3, 3, 9, 9, 2, 18. 18 шықты, демек б нүктесі де y-тен 2x квадрат функциясының графигінде жатады. Келесі с нүктесі координатасы минус 3-те 9. x-тен минус 3-те y-ді есептеп табайын. Сонымен 2 көбейтілген минус 3-тің квадраты. Минус 3-тің квадраты бізде 9, 9, 2, 18. 9-дан басқа сан шықты, демек с нүктесі y-дің 2x квадрат функциясының графигінде жатпайды. Және соңғы бізде д нүктесі қалды. Координатасы 3-те 18. x-тен 3-те y-ді есептейік. 2 көбейтілген 3-тің 2 дәрежесі. Оң сан болса жақшаға алмай-ақ қойсақ болады. 3-тің 2 дәрежесі 9, 9, 2, 18. 18 шықты, демек д нүктесі y-дің 2x квадрат функциясының графигінде жатады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.